Иракта 140 адамның мәйіті жаппай жерленген қос қорым табылды. Марқұмдар арасында әйелдер мен балалар да бар. Жергілікті биліктің пайымдауынша барлығы Ирак пен Левант лаңкестік тобы жендеттерінің қолынан қаза тапқан. Өйткені екі қорымда Синджар қаласының маңынан табылды. Ал шаһар бұған дейін атышулы ұйымның бақылауында болған. Мұнда негізінен езиттер қауымы тұрады. 2014 жылы содырлар Синджарды басып алғанда осы езиттерді жаппай қырып салған болатын.